Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Мағжан Жұмабаев қазақтың ұлы ақыны. Бүгінгі сабақта тірек сөздер, жетекші сұрақтар, мәтін тақырыбы арқылы негізгі ойды анықтайсыз. Жалпылау есімдігін жазбаша жұмыстарда орынды қолданасыз. Олай болса, бүгінгі сабақтың жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Жалға, сабақтау, жалғастыру. Жетеле, жетектеу, жетектеуші. Мазмұн, белгілі бір шығармадағы айтылмақ түйінді ой, пікір. Оқушылар, олай болса, өткен сабақта меңгерген ережемізді еске түсірейік. Есімдіктің түрлерін қайталайық. Сілтеу есімдігі, сұрау есімдігі, өздік есімдігі, жалпылау есімдігі, жіктеу есімдігі, белгісіздік есімдігі, болымсыздық есімдігі. Бүгін сіздер жалпылау есімдігі туралы ақпаратпен танысатын боласыздар. Жалпылау есімдігі – жалпылау, жинақтау мағыналарын білдіретін есімдіктің түрі. Мысалы, бәрі, барлық, бар, барша, бүкіл, күллі, түгел. Оқушылар, бұл ережені мұқият естеріңізде сақтаңыздар. Олай болса, дара тұлға Мағжан Жұмабаев туралы бейне жазбаға назар аударыңыздар. Қызылжар өңірі Сасықкөл жағасында Әбіл Мағжан атты ұл саудагердің шаңырағында дүниеге келеді. Атасы Жұмабай ғажы оны Мағжан деп еркелетіп, сол өңірдегі зиялы молдаларды оқытады. Есейе келе Мағжан медреседе оқуын жалғастырып, Фирдауси, Сағди, Хафиз, Омар Хайям, Низами, Науаи секілді шығыс мәдениетінің жауһарларымен танысады. 15 жасында қазақ ғұламасы Абайдың шығармашылығына тәнті болып, атақты ақын сөзі алтын хакім Абайға деп өлең жазады. Тіпті сол жылдары Уфадағы атақты Ғалия медресесінде бірер жыл оқып, сол жерде ұлттық түркілік болмысын қалыптастырады. Алайда Мағжанның оқу мәселесінде қиындықтар туындайды. Болыстық жолға түспей, әлеуметке бет бұрған ұлына әкесі көмектесуден бас тартады. Өз көзқарасынан айнымаған Мағжан омбыдағы мұғалімдер семинариясын бітіріп, небәрі 19 жасында Шолпан атты алғашқы өлеңдер жинағын шығарады. Мағжан қазақ таласында болып жатқан саяси жағдайларға белсене араласып, Балапан, Шолпан, Сана, Ақмола туы, Қазақ газеті секілді газет журналдарда қызмет атқарады. Мектеп оқушыларына, мұғалімдерге арнап, педагогика, бастауыш мектепте ана тілін оқыту жөні еңбектерін жариялайды. Кейін Мәскеуде жоғары әдебиет көркемөнер институтын оқып бітіреді. Ол жерде орыс, Еуропа әдебиетін зерттеп, орыстың мәдениет қайраткерлерімен достық қарым-қатынаста болады. Михаил Лермонтов, Александр Блок, Максим Горький шығармаларын, Иоганн Гёте мен Генрих Гейне поэмаларын қазақ тіліне аударған. Университетте шығыс тілдері бойынша сабақ береді. Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы секілді қайраткерлермен байланыс орнатып, алаш идеясын қолдады. Сол кезеңнен бастап Мағжанның шығармалары орынсыз сынға ұшырап, оның жырларын теріске шығаратын қаулы қабылдады. Оның шығармашылық одақ құрсам деген арманы сәтсіздікке ұшырап, жасырын ұйым құрған үшін деген жалған айыптаумен 10 жыл Мәскеуге абақты қайдылады. Орыс қайраткерлері Максим Горький мен Пешкованың араласуымен Мағжан мерзімінен бұрын бостандыққа шығады. Алайда бір жыл өтер өтпестен халық жауы деген жала жабылып, Мағжанның шығармалары дүкендер мен кітапхана сөрелерінен алынып, еңбектері түгелдей өртеледі. Қазіргі уақытта Мағжан Жұмабаев толықтай ақталып, ұлт болашағы үшін құрбан болған боздақтардың қатарынан табылды. Оның шығармашылығы қайта зерттеліп, білім және мәдени ошақтар, көшелер мен елді мекендер ақынның есімімен аталған. Ақынды құрмет тұтатын Түркия елі 2018 жылды Мағжан жылы деп жариялап, оның өлеңдерін түрік тіліне аударып, жинақ қылып шығарды. Қазақ поэзиясының дүлдүлі көрнекті қайраткер, ұлт мақтанышы Мағжан Жұмабаев ел есінен ешқашан өшпейді. Мағжан Жұмабаев туралы бейнежазбаны тамашалап болсақ, қосымша ақпараттармен танысайық.
1909 жылы шыққан Абай өлеңдерін оқып, атақты ақын сөзі алтын Хакім Абайға деген өлең жазды. 1910-1913 жылдары Уфа қаласындағы Ғалия медресесінде білім алды. 1912 жылы Қазан қаласындағы Кәрімовтер баспасында Шолпан атты тұңғыш өлеңдер жинағы басылып шықты. 1913-1916 жылдары Омбы мұғалімдер семинариясында оқыды. Бірлік ұйымы жұмысына белсенер аласып, Балапан қолжазба журналын шығаруға қатысты. 1918-1919 жылдары Петропавл уездік земство басқармасында қызмет етті. 1919-1923 жылдары Ақмола губерниялық Бостандық туы газетінде, Шолпан сана журналдарында, Ақжол газетінде қызмет істеп жүріп, қалық ағарту жұмысына белсенер аласады. Сол кезеңде қалың қауымға таныс поэмасы Батыр баянды жазып жарыққа шығарды. 1923-1927 жылдары Мәскеуде жоғары әдебиет көркем өнер институтында оқыды. 1927-1929 жылдары Бурабайда, одан соң Қызылжарда оқытушылық қызметтер атқарды. 1937 жылы Наурызда Мағжан Алматы қаласына келді. 1938 жылы қайтадан қамауға алынып, ату жазасына кесілді. Оқушылар, бұл ақпараттарды мұқият естеріңізде сақтап алыңыздар. Олай болса, сіздермен тапсырмалар орындайық. Ақпараттарды еске түсіріңіздер. Жылдар сөйлейді ойыны. Хронологиялық кестені толтырыңыз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Тапсырманы орындап болсақ, жауаптарыңызды тексерейік. Жауабы. 1893 жыл, 25 маусым. Мағжан Жұмабаев, Солтүстік Қазақстан облысы, қазіргі Мағжан Жұмабай ауданы, Сасықкөл жағасында дүниеге келген. 1910-1913 жылдары Уфа қаласындағы Ғалия медресесінде білім алған. 1913-1916 жылдары Омбы мұғалімдер семинариясында оқыған. 1919-1923 жылдары Ақмола губерниялық Бостандық туы газетінде, Шолпан сана журналдарында, Ақжол газетінде қызмет жасаған. 1923-1927 жылдары Мәскеуде жоғары әдебиет көркем өнер институтында оқыған. 1927-1929 жылдары Бурабайда, одан соң Қызылжарда оқытушылық қызметтер атқарған. Жарайсыздар, сіздердің жауаптарыңыз біз ұсынған нұсқамен сәйкес келді деп ойлаймын. Олай болса, Мағжан Жұмабаевтың от өлеңмен танысайық. Өлеңді мәнерлеп оқыңыздар. Күннен туған баламын, жарқыраймын, жанамын. Күнге ғана бағынам, өзім күнмін, өзім от. Сөзім қысық, көзім де от. Өзіме өзім табынам. Жерде жалғыз тәңірі от, оттан басқа тәңірі жоқ. Шынында менің өзім де от, қысылған қара көзім де от. Мен оттанмын, от менен, жалынмын мен, жанамын, оттан туған баламын. Қараңғылық бұққанда, қызарып күн шыққанда, күн отынан туғанмын. Өлеңді мұқият есте сақтап алыңыздар. Олай болса, өлең желісі бойынша тапсырма орындайық. Мағжан Жұмабаевтың от өлеңіне тән ерекшеліктерді диаграмма түрінде жазыңыз. Оқушылар, іске сәт! Өлеңнің ерекшеліктерін диаграммаға толтырып болсақ, жауаптарыңызды тексерейік. Жауабы. Мағжанның от өлеңі мазмұны терең, тілі өткір, рух береді, жігерлі. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы дұрыс орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Көп нүктенің орнына тиісті жалпылау есімдігін қойыңыз. Сіздерге қажетті сөздер: күллі,
бүкіл, тегіз, барша. Оқушылар, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Тапсырманы орындап болсақ, өз жауаптарыңызды біз ұсынған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Жауабы. Мағжан Жұмабаев күллі қазақ әдебиетінің ақыны. Ол ұлт-азаттық тақырыбын үзбей толғап, өз поэзиясының өзегі етті. Бүкіл халықты тап пен топқа жіктемей, қазақ елін әлемдік мәдени жетістіктерге жетудің бірден бір жолын іздеп, оның басты мәселесі отаршылдық деп таныды. Мағжан дүниені тегіс құбылыс ретінде алып, адамды сол ұлы табиғат, барша жаратылыстың бір туындысы, бөлшегі ретінде суреттейді. Оны от өлеңінен байқауға болады. Құбылыстың мәнін кең көлемде, жалпыға бірдей қалыпта тани білуде, ақын ең алдымен ненің болса да мән мазмұнына үңіледі. Барша адамзатқа тән әуенге бой ұрады. Тамаша! Бұл тапсырманы дұрыс орындағандарыңызға сенімдімін. Сонымен, бүгінгі сабақта не үйрендік? Тірек сөздер, жетекші сұрақтар, мәтін тақырыбы арқылы негізгі ойды анықтадыңыз. Жалпылау есімдігін жазбаша жұмыстарда орынды қолдандыңыз. Мағжан сыршылдығымен, суретшілдігімен, сөзге еркіндігімен, тапқыштығымен күшті. Маржандай тізілген, торғындай үлбіреген, нәзік үнді күйімен, шерлі мұңды зарымен күшті. Жүсіпбек Аймауытов. Оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар!